Казахстан одна из самых. Казахстан табиғи ресурстар бойынша әлемдегі ең бай елдердің бірі. Бірақ осындай шексіз табиғи байлықтарға қарамастан Қазақстан халқы әрең күн көруде. Елде жұмыссыздық деңгейі шарықтап тұр. Ал ресми статистика бойынша кедейлік деңгейі жыл сайын өсуде. Ешқандай бір оң өзгерістерге орын жоқ. Тек жағдай барған сайын нашарлауда. 2022 жылдың ресми қорытындысы бойынша инфляция деңгейі 20%-ді көрсетті. Алайда нақты жағдай әлде қайда нашар. Елде әртүрлі ереуілдер мен наразылықтар үнемі болып жатыр. Ал билік оларды шешпей тек күшпен басып тастайды. Билік ешқандай сынға жол бермей. Тіркелмеген Алға Қазақстан оппозициялық партиясының жетекшісі Марат Жыланбаев сияқты белсенділік танытқан азаматтарды қисынсыз айыптаумен түрмеге отырғызады. Елде жемқорлық кең тараған. Қазақстанның барлық байлығы ұрланып, Назарбаев Тоқаев қылмыстық авторитарлық режимі әлі күнге дейін елді тонауда. Олардың өздері және олардың балалары, туыстары мен жақындары халыққа тиесілі байлықтарды түгелдей иемденіп алған. Қазақстан халқының көпшілігінде бүгінгі режимге сақтаған ашуы бар. Әрі миллиондаған адам өзгерістерді де қалайды. Режимнің құлауы сөзсіз, ол енді тек уақыттың еншісінде. Біреулер бұл бір жылдан кейін болады деп ойлайды, ал біреулер 5 жылдан кейін, немесе тіпті 30 жылдан кейін деп санайды. Бірақ нақтылы уақытты ешкім айта алмайды. Ал мүмкін біз келесіде президент ретінде Дариға Назарбаеваны көретін шығармыз. Ал одан кейін Әсел Исабаеваның ұлы Тауман Назарбаевты. Тоқаевтың баласы Тимур президент болуы мүмкін. Ол да бірнеше тіл біледі. Ең жаман жағдайда Гог Ашкенази президент болуы мүмкін. Сіздер Гог Ашкеназиді Қазақстанның президенті болуын қалайсыздар ма? Мен бұл жайттардың орын алуын қаламайтын азаматтарымызға басқа жол ұсынамын. Бүгінгі сөзімде мен оппозицияның үйлестіру кеңесінің іс-әрекет жоспарын жариялағым келеді. Бұл жоспар Назарбаев Тоқаев қылмыстық режимін бір жылдың ішінде бейбіт жолмен ауыстыруға мүмкіндік береді. Мен Назарбаев Тоқаев режимін бейбіт жолмен нақты және кепілді түрде қалай отставкаға кетіруге болатынын толық түсіндірмес бұрын нақты өмірден алынған бір мысал келтірейін. Менің жақтастарым жиі режимға шаңғылайды, тағы қанша күтеміз деп сұрақтар қояды. Елестетіп көріңізші, сіздің бір жер теліміңіз бар, және сіз онда үй салғыңыз келеді. Сіз достарыңыздан немесе туыстарыңыздан қашан бұл үй салынып бітеді деп сұрар ма едіңіз? Егер сіз оларға осындай сұрақ қойсаңыз, олар сізге шамалы бір түрлі қарап, сізді түсінбей, сенде бәрі дұрыс па деп сұрауы мүмкін. Біріншіден сізге архитекторларға жоба жасау үшін ақша табу керек. Екіншіден сізге құрылыс компаниясын жалдап, құрылыс материалдарын сатып алу керек. Бұл үйді салу үшін кәсіби құрылысшылар керек деп жауап беретін еді. Үшіншіден, әлбетте асар жасап, өзіңіздің жақындарыңыз, достарыңыз, туыстарыңызды шақырып, құрылысты бастауға қарай кірісе беруіңізге де болады. Алайда, сол үйдің жобасын сызып беретін архитекторлар, сонымен қатар сол үйді салуға қажет материалдардың барлығын алу үшін қаражат қажет. Ал сіз үй салыну керек жерде жылдар бойы айналшықтап жүріп, қашан үй салынып бітеді деген сұрақ қана қоя берсеңіз, ешқандай нәтиже болмайтыны түсінікті. Тек өзінің мамандар, яғни кәсіби мамандар, бұл жерде құрылысшыларды жалдап, оларға өзіңіздің шарттарыңызды қойып, келісім шарты орнатып, белгілі бір уақыт аралығында осы құрылыстың барлығын бітіру керек деп шарт қойған кезде ғана құрылысыңыздың қашан аяқталатынын білетін боласыз. Назарбаев Тоқаев режимін бейбіт түрде ауыстыруда осыған ұқсас. Біз тек қылмыстық режимді құлатқымыз келмейді. Біз озық елдер, Америка, Еуропа, Оңтүстік Корея, Жапония және де басқа да демократиялық елдер сияқты жаңа демократиялық мықты мемлекет құрғымыз келеді.
біз солар сияқты өмір сүргіміз келеді. Жоғарғы жалақы алып, лайықты зейнетақы, әлеуметтік төлемдер алғымыз келеді. Жемқорлықты жойып, билікті бақылап, Назарбаев пен Тоқаевтың, олардың жақындарының елді тонауын тоқтатқымыз келеді. Біз билікті ауыстырып, әділ және еркін сайлаулар өткізгіміз келеді. Халық депутаттарды сайлап, олар министрлер мен премьер-министр тағайындайтындай болады. Бесінші, халықтың өзі әділ, әрі тәуелсіз деп таныған тұлғалардың барлығын сот өкілі ретінде сайлағандығын қалаймыз. Біз әкімдерді ашық және әділ сайлауларда сайлап, оларды халықтың қалауларымен жұмыс істетіп, қажеттіліктерін қанағаттандыратындай еткіміз келеді. Бір сөзбен айтқанда, біздің жобамыз дәл осы үйдің құрылысы сияқты. Келесі туындайтын сұрақ, бұл тұлғалардың барлығы билікті бейбіт жолмен құлатқаннан кейін, халықтың өзі әділ түрде билікті сайлағанға дейін елді басқаруға қауқарлы ма? Сонымен қатар сайлау өткеннен кейін, артынша бұл сайланған тұлғалардың барлығы елімізді 4 жылдың ішінде қарқынды даму деңгейіне жеткізе алады ма? Келесі, сайланған партиялардың барлығы қандай жобаларды, қандай бағдарламаларды іске асыратындығын білуіміз керек. Қысқаша айтқанда, қазіргі жемқор жүйені немен ауыстырамыз, не үшін ауыстырамыз, әрі неге ауыстырамыз деген сұрақтарға жауап беру керек. Жаңағы үйдің жобасымен салыстыратын болсақ, тапсырыс беруші тұлға архитекторларға сонымен қатар кәсіби құрылысшыларға ақшасын төлегеннен кейін қандай үй алатындығы, қандай үй салынатындығы, қандай үйде тұратындығын білу керек. Солай ғой. Дәл осылайша біз өзіміздің жаңа демократиялы еліміздің құрылысына да кірісуіміз қажет. Тапсырыс беруші ол халық, жоба дәл әлемнің дамыған демократиялы мемлекеттер сияқты. Тағы да мысал ретінде келтірген мына үйіміз сияқты, дәл өзіміздің ортақ үйіміз елімізді демократиялы мықты дамыған етіп құрастыруымыз үшін үй құрастырғандай қаражат бөлуіміз қажет. Жаңа демократиялы дамыған ел құру үшін ескі диктаторлық режимді бейбіт жолмен құлатуды қаржыландыру. Қаржыландырусыз және кәсіби топсыз өзгерістер не 2 жылдан кейін, не 3 жылдан кейін, тіпті 30 жылдан кейін де болмайды. Сондықтан бейбіт түрде Назарбаев Тоқаев режимін ауыстыру үшін 60 миллион евро, немесе 30 миллиард теңге керек. Көпшілік бұл соманы өте үлкен деп ойлауы мүмкін. Бірақ мен осы видеода оның неге қажет екенін және оны қалай жинақтау керектігін толық түсіндірем. Бізге сенімді үш адамнан тұратын 3000 көшбасшы, 1000 топ қажет. Олар сенімді достарынан, туыстарынан, немесе әріптестерінен құралған топтар болады. Және олар Қазақстанның 16 қаласында ұйымдастырылады. Әрбір топ Назарбаев Тоқаев режимін бейбіт жолмен ауыстыруды жүзеге асырумен айналысады. Олардың жұмыс үшін жалақы төленеді. Үшіншіден, біз Еуропадағы оппозиция штабының жұмысын ұйымдастыруымыз керек. Штабта 50 координатор жұмыс істейді. Олардың міндеті Қазақстандағы 3000 көшбасшыны және 4000 үйашық құруды ұйымдастырады. Бұл 20000 адамнан тұратын үйашықтар Қазақстанда бейбіт жолмен режимді ауыстыруға күш салады. Төртіншіден, шетелде 30 адамнан тұратын ақпараттық арна құрастыруымыз керек. Ол екі тілде бағдарламалар таратып, режимді бейбіт жолмен ауыстыруға көмектеседі. Біз Еуропада 80 адамнан тұратын топ құрып, Қазақстандағы белсенділердің жұмысын ұйымдастыру үшін құпия байланыс арналарын пайдаланамыз. Айтылған барлық ұйымдастырушылар, үйлестірушілер, координаторлар сенімді және тексерілген болу керек. Біз оларды визалармен және Еуропада тұрақтауға қажетті құжаттармен қамтамасыз етуіміз керек. Сонымен қатар, Қазақстанның Еуропада елшіліктері бар, және олар біздің шетелдегі қызметіміз туралы ақпарат алуы мүмкін.
Әлбетте, Қазақстандағы олардың туыстары режимнің қыспағына түсуі әбден ықтимал. Сондықтан, штабта жұмыс істеу көпшілік ойлағандай демалыс емес. Бұл өте үлкен сынақ. Бұл жерде тек кәсіпқой мамандар ғана жұмыс істеу керек, ал бізде бұндай адамдар бар. Қазір тек соларды қаржыландыру мәселесін шешуіміз керек. Сонда олар алға қойылған міндеттерді орындауға кіріседі. Үш мың көшбасшының 16 қаладағы жұмысы қандай болады? Әрбір үш адамнан тұратын сенімді топ тек штабтың арнайы координаторларымен байланыста болады және үш ай ішінде келесі жұмыстарды орындауға қажет. Бір ай ішінде үш адамнан тұратын бір топ, оппозицияның үйлестіру кеңесі ұйымдастыратын митингке кем дегенде 20 адам шығару керек. Екі айдан кейін сол топ, кемінде 50 адамды митингке шығару дейіз. Үш айдан кейін топ 100 адамды митингке шығаруға жет. Төрт ай ішінде әр топ финалдық жеңіс митингісінде халық жағында болатын 5 полиция, болмаса әскери қызметкерлер тарту керек. Әрбір топ өз қаласында жасырын түрде, яғни құпиялы түрде жұмыс істейді. Олар үгіт насихат парақшаларын жапсырып, митингтер мен түрлі акцияларды ұйымдастырады. Осылайша 3000 көшбасшы, яғни 1000 топ, бүкіл ел бойынша 100000 адамды митингке шығару тиіс. Ал олардың қатарында халық жағында болатын 5000 қарулы полиция және әскери қызметкерлер болуы қажет. Штабтың міндеті осы топтардың жұмысын ұйымдастыру және қажетті техникамен жабдықтап қамтамасыз ету. Енді Еуропадағы штаб координаторларының міндеттерін айтайын. Біріншіден, олар 3000 көшбасшының және 20000 адамнан тұратын 4000 ұяшықтардың жұмысын ұйымдастыру керек. Координаторлар 3000 көшбасшыны кәсіби деңгейде дайындап, оларды өз қалаларындағы бейбіт митингтерді басқаруға дайындауға қажет. Сонымен қатар, бұл көшбасшылар режимнің құлауынан кейін 6 ай бойы жергілікті билік органдарын, яғни облыс, қала және ауыл әкімшіліктерін уақытша басқара алуы керек. 6 айдан кейін жаңа сайланған демократиялық парламент немесе халық ашық және еркін сайлаулар арқылы бұл орындарға лайықты үміткерлерді таңдайды. Осылайша, 3000 кәсіби көшбасшы және 20000 адамнан тұратын ұяшықтардан құралған күш финалдық жеңіс митингісіне 200000 адамды шығару керек. Сонымен қатар, халық жағында болатын 10000 қарулы полиция және әскери қызметкерлер де болады. Қарулы құқық қорғау қызметкерлері митингке қатысушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз етеді. Ал 200000 адам тағы 10000 адамды митингке тартуға ықпал етеді. Осылайша жалпы санымызды 500000 адамға дейін ұлғайтатын мүмкіндік туғызады. Осындай көлемде халық қатысатын митинг режимнің бейбіт түрде құлауына әкеліп соғады. Халықтың қатарына қарулы құқық қорғау қызметкерлері өткен соң режим бұндай ұйымдасқан әрі ауқымды көлемдегі наразылыққа қарсы тұруға қауқарсыз болады. Қазіргі таңда режимде бүкіл ел бойынша әрі кетсе 20000-ға жуық полиция қызметкерлері бар. Астана мен Алматы сияқты ірі қалаларда режимнің 2500-дей, ал миллион халқы бар Шымкентте 1000-ға жуық. Басқа облыс орталықтарында тек 500 полиция қызметкерлерінен саны аспайды. Енді оппозицияның үйлестіру кеңесінің алдында тұрған басқа да міндеттері туралы айтсақ, біз жасайтын жұмысымызға батыс елдерінің толықтай қолдауын алуымыз қажет. Батыс елдері режимге қарсы әртүрлі санкциялар салып, Назарбаев пен Тоқаевтың және олардың жақындарының шетелдегі есепшоттарын бұғаттап, активтерін тәркілеп, олардың шетелдік ресурстарын пайдалану мүмкіндіктерін толығымен шектейтіндей қысым жасауы тиіс.
Ол үшін біз батыс елдердің үкіметтерімен, парламенттермен, сондай-ақ Еуропарламентпен және басқа да маңызды институттармен кәсіби түрде жұмыс істеуіміз керек. Бұл іс-шаралар үшін де қаражат қажет. Батыс елдеріне бару, келіссөздер жүргізу, ұшу, жүру және қонақ үйлерде тұру шығындары бар. Ендігі келесі кезекте бұл жерде түсіндіре кететін жайт 3000 көшбасшыдан тұратын 1000 топпен, сонымен қатар 20000 белсендіден құрастырылған 4000 ұяшықтың айырмашылығы неде екендігін айта кету. Үш адамнан тұратын 1000 топ, яғни 3000 көшбасшының әрқайсысы ай сайын 1000 евро болмаса 500000 теңге жалақы алатын болады. Ал ұяшық мүшелері өздерінің негізгі жұмыстарынан кейін бос уақыттарында штаб координаторларына хабарға шығып, өздерінің әрекеттерінің барлығын ақылдасып, келісіп, ұйымдаса жұмыс жасайтын болады. Штаб жаңаға айтып өткен 1000 топтағы көшбасшылардың әрқайсысының жұмысын толыққанды қаржыландыруды мақсат етіп қойып отыр. Сонымен қатар қажетті техникалық жабдықтардың барлығын қамтамасыз етеді. Ұяшық мүшелеріне ешқандай да жалақы төленбейді. Ол кісілер еркін түрде өздері қалаған уақытта жұмыс жасай алады. Біз тек олардың үгіт-насихат парақтарын таратуы кезінде, болмаса полицияның қысымына ұшыраған жағдайда адвокаттар мен құқық қорғау ұйымдарына қажетті қаражаттарды тауып беретін боламыз. Енді бюджетке көшейік. Бюджет 60 миллион еуроны, немесе 30 миллиард теңгені құрайды. Біріншіден, режимді кәсіби түрде бейбіт жолмен ауыстыруды ұйымдастыратын әрбір 3 адамнан тұратын 1000 топ. Жалпы саны 3000 көшбасшы. Қазір видеода көресіздер, жалпы саны 16 қаланың ішінде қаншама топтан қажет екендігін. Топтан тұратын 3000 кәсіби көшбасшыны қаржыландыру қажет. Бұл топтар тек кәсіби түрде саяси күреспен айналысатын болады. Олардың өз отбасыларын асырауына және ұйымдастырушылық жұмыстарға қажетті шығындарды толықтай жабуымыз керек. Әрбір топтың әр мүшесіне ай сайын 1000 евро немесе 500000 теңге төленуі тиіс. 3000 адамға ай сайын 3 миллион евро немесе жылына 36 миллион евро қажет болады. Бірақ топтар бір уақытта бірден емес, жыл бойына кезең-кезеңмен қалыптасатындықтан жылдық шығындар екі есе аз болады, 18 миллион еуроны құрайтын болады. Сонымен қатар әрбір топқа телефондар мен радио байланыс құралдарын сатып алу үшін 2 миллион евро бөлінеді. Бұдан бөлек, үгіт-насихат парақшаларын басып шығару үшін әр топқа айына 1000 евро немесе 500000 теңге қажет. Бұл жылдық шығын 12 миллион еуроны құрайды. Бірақ 3000 топ бірден құрылмайтынын ескерсек, жылдық шығын 6 миллион евро болады. Екінші, ұяшықтарды ұйымдастыру шығындары. Біз 4000 ұяшық ұйымдастыруды жоспарлап отырмыз. Және әрбір ұяшыққа ай сайын 200 евро, немесе 100000 теңге үгіт-насихат парақшаларын басып шығару, және басқа да ұйымдастырушылық шығындарға қажет. Ұяшықтарда спутниктік телефондар және радио байланыс құралдарымен жабдықталуы тиіс. Бұл шығындар 6 миллион евроны құрайды. Үшінші, батыс елдерінің үкіметтерімен және Еуропарламентпен жұмыс істеу үшін 2 миллион евро қажет болады. Төртінші, режим барлық ұяшықпен топ мүшелерін қудалап, қысым көрсететін болады. Сондықтан біз адвокаттарды және халықаралық адам құқықтарын қорғау ұйымдарын тарта отырып, оларды заң аясындағы жұмыстарын ұйымдастыруымыз керек. Қорғау шығындарына 500000 евро, немесе 250 миллион теңге қажет. Бесінші, шетелде және Қазақстанда ақпараттық арналар құру.
Өзімнің тәжірибеме сүйене отырып, ақпараттық арналар құруға 5 миллион евро, ал шетелдегі штабтың 50 координаторын қамтамасыз ету үшін 2 миллион евро қажет. Оларға жалақы төлеу, тұрғын үй жалдау және басқа да шығындар кіреді. 5-ші, шетелде және Қазақстанда ақпараттық арналар құру. Өзімнің тәжірибеме сүйене отырып айталатыным, ақпараттық арналар құруға 5 миллион евро, ал шетелдегі штабтың 50 координаторлардың жұмысын қамтамасыз ету үшін 2 миллион евро қажет. Оларға жалақы төлеу, тұрғын үй жалдау және басқа да шығындар кіреді. Біз бұл адамдарға ай сайын 3000 евро жалақы төлеуді жоспарлап отырмыз. Оның тең жартысы салық төлеуге кетеді. Штаб координаторларының қолына 1500 евро тиеді. Оның 500 еуросы тұрғын үй жалдауға жұмсалады. Осылайша бүкіл елде және шетелде 3000 адамнан тұратын топтардың жұмысына және олардың техникалық жабдықтармен қамтамасыз етілуіне арналған жалпы шығындар 41 миллион 500 мың евроны құрайды. Енді 7-ші. Қосымша шығындар. Шетелдегі есепшоттарға қаражат түскенде салықтық шығындарды ескеру керек. Біз қаражатты батыста тұратын жеке тұлғалар арқылы жинайтын боламыз. Ал батыс елдеріндегі жеке тұлғалардан алынатын табыс салығы 20%-дан асуы мүмкін. Сондай-ақ, платформалар арқылы қаражат аударған кезде 10% көлемінде комиссия болады. Осылайша жалпы шығындар салықтармен бірге 30%-ға дейін артуы мүмкін. Бұл шамамен 18 миллион евроны құрайды. Жалпы алғанда біздің командаға жұмсалатын шығындар 41 миллион 500 мың евро болса, салықтар мен комиссияларды қосқанда жалпы бюджет 60 миллион евро болады. Құрметті достар, біз балаларымыз бен немерелеріміздің қолайлы, жақсы өмір сүруін қалаймыз және оған толықтай лайықтымыз. Сондықтан біз бар күшімізді жұмсап, осы мақсатқа қол жеткізуіміз керек. Әрбір адам осы мақсатқа қол жеткізу үшін өз үлесін қоса алады және біз осы жеңіске қаржылай үлес қосқан әрбір азаматқа еселенген өтемақы төлейміз. Біздің өтемақы бағдарламамыз келесіде жүзеге асады. Егер сіз режимді бейбіт түрде құлату жобасына 2 миллион евро жинауға үлес қоссаңыз, сіз өз үлесіңізді 100 есеге дейін арттыра аласыз. Мысалы, егер сіз 1000 теңге немесе 2 евро аударсаңыз, режим құлағаннан кейін 3 ай ішінде 100 мың теңге немесе 200 евро аласыз. Егер сіз 10 мың теңге немесе 20 евро аударсаңыз, 1 миллион теңге немесе 2 мың евро аласыз. Бұнда сіз үшін маңыздысы соманың көлемі емес, үлесіңіздің коэффициенті. Біз 2 миллион евроны тез жинап, жаппай жарнама беруді бастаймыз. Соның арқасында жалпы соманы қысқа мерзім ішінде жинаймыз. Алғашқы кезеңде коэффициент 100-ге тең болады. Біз 2 миллион евро жинағаннан кейін коэффициент 50-ге төмендейді. Ал 20 миллион евро жинағаннан кейін ол 30-ға түседі. Мысалға, сіз 1000 теңге немесе 2 евро аударсаңыз, режим құлағаннан кейін 3 ай ішінде 30 евро аласыз. 50 миллион евро жиналғаннан кейін коэффициент 10-ға түседі. Көріп тұрғаныңыздай неғұрлым тезірек үлес қоссаңыз, соғұрлым көп өтемақы аласыз. Өтемақылар режим құлағаннан кейін 3 ай ішінде төленеді. Әрбір адам өзінің қаржылық үлесі үшін билікті өзгерткен соң өзіне қолайлы түрде өтемақысын алады. Жобаға қатысу барысында сіздің аударымыңыздың қайда жасалғанын банк немесе билік білмейді. Бұл жай ғана интернет дүкеніндегі сатып алу болып көрінеді.
будущие расходы на выплату. Режим құлағаннан кейін 2 миллиард евро көлеміндегі өтемақыларды төлеу Назарбаев, Тоқаев және олардың жақындарынан дәркіленген қаражаттан жүзеге асырылады. Назарбаевтың жақын туысы Қайрат сатып алды, мемлекетке 2 миллиард евро қайтарды деп жарияланды. Бірақ бұл Қазақстан халқынан ұрланған ақшаның титтей бөлігі ғана. Назарбаевтың және оның жақындарының байлығы 200 миллиард доллардан асады. Бұдан бөлек біз режим құлағаннан кейін шай ішінде жүзеге асырылатын экономикалық іс-шаралардың шұғыл бағдарламасын жарияладық. Біріншіден, барлық тұтынушылық несиелерді есептен шығару. Екіншіден, құны 30 миллион теңгеге дейінгі ипотекалық несиелерді есептен шығару. Бұндай әрекеттер 7,5 миллион адамның қарызын жабады. Үшіншіден, жеңіс митингісіне қатысқан әрбір адамға 5 миллион теңге немесе 10 мың доллар төлеу. Мысалы, сіздің отбасыңыздың 4 мүшесі митингке қатысса, онда сіздің отбасыңызға 20 миллион теңге немесе 40 мың доллар беріледі. Сіздің қатысуыңыз фото және видео жазбалармен расталады. Ал шешімді 21 қаладағы азаматтық қоғам өкілдерінен құрылған жергілікті комиссия қабылдайды. Төртіншіден, 3000 көшбасшының әрбір мүшесіне 50 миллион теңге немесе 100 мың доллар төлеу. Бесіншіден, жеңіс митингісіне қатысқан әрбір үй ашық мүшесіне 50 миллион теңге немесе 100 мың доллар төлеу. Алтыншыдан, халық жағына өткен әрбір полиция, әскери қызметкерлерге 25 миллион теңге төлеу немесе 50 мың доллар. Сонымен қатар, халық жағына өткен құқық қорғау қызметкерлеріне бұрынғы жасаған қылмыстары үшін амнистия жарияланады. Бұл жобаның барлығына ақшаны қайдан аламыз деген сұрақ туындайды. Жауап мынадай. Қазақстанның ұлттық резервтері қазіргі таңда 90 миллиард доллардан асады. Назарбаев пен оның жақындарының активтері 200 миллиард доллардан асады. Біз айтқандай өзгерісті миллиондаған адамдар қалайды. Қазақстанда 20 миллион адам бар, оның ішінде 10 миллионнан астамы жұмыс істейтін азаматтар және 2 миллионнан астам зейнеткерлер бар. Біз бұндай әрекетке қауқарлы азаматтарға үндеу жасаймыз. Сіздер өзгерісті қалайсыздар ма? Егер 1 миллион адам қаржылық үлес қосса, біз қажетті 30 миллиард теңгені немесе 60 миллион еуроны 3 ай ішінде жинай аламыз. Көпті көрсе көл болады демекші, бұл сома қорқатын дүние емес. Бізде көбірек қаржы үлесін қосатын азаматтар да бар. Мысалы, қазірдің өзінде 100 мың теңге, 500 мың теңге және одан да көп мөлшерде қаржылық көмек көрсетіп жатқан азаматтарымыз бар. Бірақ мен ұсынып отырған жоспар арқылы сіздер тек қаржылай үлес қосып қана қоймай, бірнеше есе көп пайда таба аласыздар. Жаңа айтып өткенімдей 1 миллион адамнан бөлек, бұл жобаға бізге тіпті 100 мың адамнан қатысып, аударым жасауы жеткілікті болуы мүмкін. Құрметті достар және жақтастар, режиммен бірге кейбір азаматтар да мені сынға алып, алаяқ деп атайтын болады. Бірақ мен тағы да қайталап айтам. Мен елдегі ең бай адамдардың бірі болдым. Мен түрмеде отырдым, талай азаптаулардан өттім. Өміріме бірнеше рет қастандық жасалды. Отбасымды ұрлауы және тағы басқа көптеген қысымдарды бастан өткердім. Билік мені ендігі 60 миллион евро ұрламақшы деп сөз тарататын болады. Бірақ мен бұндай айыптауларға тек күліп қарайтын болам. Менің бизнеспен айналысқанда жалпы капиталым 20 миллиард доллардан асты. Бірақ мен өз байлығымды сақтап қалудың орнына осы режимге қарсы күрес жолына түстім. Мен барлық байлығымды Қазақстанның дамуы үшін күресуге арнадым. Құрметті қазақстандықтар, бұл ел бізге қажет.
Біз осы режимді бейбіт жолмен ауыстырып, мықты демократиялық және өркендеген Қазақстанды құраламыз. Достар, мен сіздерді осы күреске қатысуға, көмектесуге және инвестиция салуға шақырамын. Біз бұл қылмыстық режимді бір жылдың ішінде бейбіт жолмен құлата аламыз. Алға, Қазақстан!